Хаус күрделі драмалық оқиғалар мен интригаға толы сюжеті бар бұл драма байлық пен билікке ұмтылудың қараңғы қырларын көрсетеді. Әр кейіпкердің өмірі өзара шиеленіскен. Оңтүстік Кореяның танымал драмалық телесериалы 2021-2022 жылдары шығарылған. Бұл сериал үлкен көрермендер жинап, халықаралық деңгейде де кең танымалдылыққа ие болды. Жанр драма, триллер, мелодрама. Тұжырымдамасы: Дорама ауқатты адамдардың өмірін және олардың қоғамдағы беделі үшін күресін бейнелейді. Оқиғалар Сеулдік элиталық ауданы Хера Палас деп аталатын зәулім үйде орын алады. Мұнда өте бай адамдар тұрады. Әрбір отбасы өз жағдайын жақсарту үшін барлық мүмкіндіктерді пайдаланады. Тіпті заңсыз және моральға қайшы әдістерді де пайдаланады. Ким Су Рен әрдайым сабырлы, мәртебелі, жоғары бай әйел. Ол Хера Паластың ең беделді тұрғыны және кек алу үшін жоспар құрады. Чхон Со Джин әнші, мінезі қатал, арам пиғылды және бәріне билік жүргізгісі келетін әйел. Ол өз қызының өмірін жоғарылату үшін кез келген нәрсеге баруға дайын.